Оңтүстік Қазақстан облысында, Сарыағаш қаласында осындай үйшік бар. Бұл үйшік енді, әрине, адамға емес, бұл осы үйдің итіне арналған. Әлемдегі ең тәлпіш ит деп ойлаймыз өзіміз. Дарбазасы мынандай, кіреберісі навес, былай келеді, көпірден өтеді, астынан су ағып тұрады, пальмалары бар, светтері бар. Мынау енді кәдімгі коттедж енді, параболический антеннасы бар, Беко кондиционер, әңгіме жоқ, терезелері, екінші этаж, іші вип дей бересің ғой енді, әңгіме жоқ жалпы. Тема да. Камералар көрсетесің, камералар. Видеонаблюдение. Светтер, видеонаблюдение. Отау.